Павлодарда көмір тапшылығы жоқ, қажетті отын қоры жеткілікті. Қазір ауылдық елді мекендердегі әлеуметтік нысандарды көмірмен қамту жұмыстары жүріп жатыр. Алайда қараша халық отын алуға асықпайтын секілді. Мамандар алдағы күндерде күн райы күрт бұзылады деп отыр. Павлодарда көмір сатумен 5 мекеме айналысады. Қазір қоймаларда 12 мың тонна қатты отын бар. Қазір бірінші кезекте әлеуметтік нысандарда көмірмен қамту жұмыстары жүріп жатыр. Общая потребность. Әлеуметтік нысандарда көмірге деген қажеттілік 70 мың тоннаны құрайды. Қазіргі күні 2 мың тонна сатып алынды. Қалғаны жылу 20 қыркүйекке дейін жеткізілетін болады. Социальный объект будет осуществлен до 15-20 числа текущего месяца. Көмір бағасы 1000 теңгеге қымбаттаған. Халық көп тұтынатын майкөбе көмірінің тоннасы 12 500'den, al Шұбаркөлдің отыны 22 000 теңгеден саудаланып жатыр. На сегодняшний день уголь в достатке. Қазір бізде көмір тапшылығы жоқ, отын қоры жеткілікті. Әзірге көмірге деген сұраныс аз. Былтырғы жылмен салыстыра қарағанда тұрғындар көмір сатып алуға асығар емес. Сондықтан қалалықтардан қысқа ертерек дайындалуын сұраймыз. Күн суытса, мұнда ұзын сонар кезек көбейеді. Ресу, ажиотаж может быть и начаться. Павлодар халқының қатты отынға деген қажеттілігі 67 000 тоннаны құрайды. Қазір оның 15 000 тоннасы сатып алдында. Бұл жалпы қажеттіліктің 25% құрайды. Көмір сатумен айналысатын мекемелер аптаның 6 күнінде жұмыс істейді. Ал жексенбі демалыс. Өзгеріс қонар, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.